12 жасқа толған балаларға арналған. Бейсенбінің кеші сағат 7 арма көрермен. Бүгінде баланы жастан, қатынды бастан дегенді тура мағынасында түсініп, қитетсе жуан жұдырғын жұбайнала жүгіретіндердің қатары көбеген. Тұрмыстық зорлық, зомбылық тақырыбы қазір өте актуалды. Бұған дейінде болған, таптаурын болған тақырыпты қайта-қайта қазбалай бергеннен не отамыз, не шығады деу әбестік. Бұл эфир арқылы кемінде бір адамның ойын өзгертсек, біздің миссиямыздың орындалғаны. Тұрмыстық зорлық зомбылық туралы сөйлегенде төбе шашымыз тік тұрады. Ақпараттары ашы, мәліметтері мұңды, сандары сұмдық болған статистиканы сөйлетейік әдеттегідей. Мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева соңғы 4,5 жылда 869 адам үйдегі зорлық зомбылықтан көз жұмғанын мәлімдет. Ал денсаулыққа ауыр зиян келтірген 2086 факті тіркелген екен. Ал ұлттық статистика бюросының мәліметіне сүйенетін болсақ, 2022 жылы 102 мыңнан астам адам арыз түсірген екен. Ал биыл, яки 2023 жылы, ол 82 мың арызды құрап отыр. Және биылдың өзінде 38 адам отбасындағы тұрмыстық жанжалдан көз жұмған екен. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев ішкі істер министрлігінің алқа жиынында соңғы 2,5 жылда 300 адам көз жұмғанын мәлімдеді. Дәл осыларды ескере отырсақ, яки 2023 жылы 38 адам көз жұмған, ал 2,5 жыл дегеніміз, демек 2021 жылдың жартысымен 2022 жылы бұл сандар едәуір көбейген көрінеді. Бөріктілер мен көріктілердің арасындағы бұл жанжал әлі күнге дейін бітер емес. Тұрмыстық зорлық зомбылық тақырыбы әлі күнге дейін өзінің өзектілігін жоғалтқан жоқ. Ендеше бұл тақырыпты бүгін талқылайтын боламыз. Экран алдына жайғасыңыз. Талқылауда сұранып тұрған тақырымызда одан әрі тарқату үшін студиямызға келіп жайғасқан қонақтарымыз бен арнайы спикерлеріміз бар. Ендеше сөз кезегін өздеріңізге бұрайық. Қайырлы кеш, қош келдіңіздер. Студиямыздың төрінде көргенімізге қуаныштымыз, арнайы уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін ризашылығымызды білдіреміз. Алдымен сөз кезегі Арман мырза, өзіңізге бергіміз келіп отыр. Қазіргі кезде тұрмыстық зорлық зомбылыққа қатысты заңнамаларға біршама өзгерістер енгені белгілі. Бірақ тұрмыстық зорлық зомбылықтың өзінің бір емес бірнеше пунктісі бар, бірнеше түрлері бар. Аталмыш солармен таныстыра өтсеңіз, және өзгертілген заңнамаға сәйкес қандай іс-әрекеттер, қандай жауапкершіліктер қарастырылған? Ең бірінші мәселе, біз төрт түрі бар екендігін білеміз. Оның ішінде атап өтсек, экономикалық, психикалық, физикалық және сексуалық түрлері. Ол енді әр қайсының өзінің зардап шегуіне байланысты және жағдайларына байланысты болып бөліне береді. Оның әр қайсына жеке-жеке тоқталудың қажеті жоқ шығар деп есептеймін. Өйткені қазір уақытта көпшілігі біледі ғой, оның түрлері қандай екендігі. Негізгі басты заңнамаға байланысты өзгерістер айтатын болсақ, онда соңғы өзгерістерге сәйкес, өздеріңіз білесіздер, ешқандай арыз шағым жазбай-ақ қазіргі уақытта жәбірленушілер, олардың істері бойынша проактивті түрде ішкі істер органдары жұмыс жасай береді. Яғни арызын тіркеп, сол жағдай, сол факт бойынша жұмыс жүргізе береді. Сонымен қатар қазіргі уақытта соңғы осы тағы да өзгерістер орын алуы мүмкін, ол зорлық көрсетушілерге қатысты, яғни сол зорлық көрсетушілерге қатысты бір тренинг, семинар, болмаса басқа да бір психокоррекциялық сипаттағы жұмыс жүргізу жұмыстары және соларға тарту. Әрине, бұл бірінші бастапқы кезде ерікті бойынша жүргізу мүмкін, бірақ әрмен қарай соның жүргізу барысына қарап ол өзгертілуі де мүмкін. Енді өздеріңіз қазірде жаңалықтардан қазір естіп жатсыздар, тұрмыстық зорлық зомбылыққа байланысты мынау ұрып соғу, азаптау деген сияқты, жеңіл дәрежеде зиян келтіру деген сияқты баптарды қайтадан криминализациялау мәселесі көтеріліп жатыр. Және бұл мәселе осы жақын арада қабылдануы мүмкін. Одан бөлек біз қазіргі уақытта шетел заңнамасын сонымен қатар батыс елдерінің заңдарында зерделеп келе жатырмыз. Жалпы өзгерістер бұл салада
көптеген өзгерістер болу мүмкін. Яғни бір ғана қылмыстық кодекстің өзгеруімен шектелмейді. Осыдан білетін боларсыздар, 2017 жылға шейінде ол азаптау және жеңіл жарақат келтіру баптары қылмыстық кодексте болған. Бірақ бұл саладағы құқық бұзушылықтар қылмыстарының динамикасы қатты төмендеген жоқ. 2017 жылы соңғы өзгерістер бойынша оны қылмыстық кодекстен алып әкімшілік кодекске енгізген. Енді қайтадан сол қылмыстық кодексті өзгертуі ол енді үлкен бір жаңағы өзгерістерге алып келуі, алып келмеуі ол нақты белгісіз. Сондықтан да бұл мәселе қасы тереңірек зерттеу жүргізу қажет. Заңнамаға жаңа талаптардың, жаңа нормалардың енгізілуіне басты ықпал ететін қандай фактор? Әйелдердің көп теперіш көруі, көп таяқ жеуіне болмаса, көп өлуі болып отыр ма сонда? Нақты қазіргі жағдайды біз талдап қарасақ, бұл жерде резонанс, яғни қоғамның бұл мәселеге көз жұмбай қарауы, қоғамның жаппай атсалысып, осы мәселеге қатысты көңіл бөлу үлкен әсер етуші фактор болып отыр. Өйткені біз білеміз, егер біз оны әкімшілік құқық бұзушылық кодексін алып, қылмыстық кодекске қайтадан енгізетін болсақ, онда келесі жылдан бастап бізде қылмыстылықтың динамикасы көтеріледі. Ол біз қазір жасап отырған болжау. Қазір уақытта сіздер білесіздер, осы 2023 жылдың 10 айының көрсеткіші бойынша бізде 8 миллион әкімшілік құқық бұзушылық тіркелген. Ал соның ішінде орта есеппен алатын болсақ, 100 мың факты осы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа байланысты. Яғни келесі жылы олардың барлығы қылмыстың санатына көшуі мүмкін. Қазір тұрмыстық зорлық-зомбылықтың жаңадан бір түрі еніп жатыр деп айтып жатыр қоғам болып. Ол цифрлық зорлық-зомбылық деген ақпарат кездеседі. Цифрлық дегеніміз бопсалау. Сен әлеуметтік желілерде не болмаса асық дерек көздеріне міндетті түрде барлық сен туралы ақпаратты саламын, және маған қорлық көрсеткенің туралы айтамын деген сияқты. Бұның өзі негізі бопсалау бабына жататын біз білеміз. Осы тұрғыда Нұржамиле ханым, сізге сауал қойғым келіп отыр. Қазіргі кезде әйелдердің басым көпшілігі әлеуметтік желілерде дәл осындай посттарды өте көп жазып жатыр. Өзінің құқықтарының тапталып жатқандығы туралы, не болмаса хабарласқан кезде полиция инспекторларының олардың өтінішін қабылдамауы, немесе өздерінің құзыретіне кірмейтін медиативтік жұмыспен айналысуы деген сияқты. Қалай ойлайсыз, қазір бізде шынымен әйелдердің құқығы тапталып жатыр ма? Қазіргі таңда міндетті түрде айта кететін болсақ, әйелдердің құқығы тапталып жатыр. Өзіміз естіліп жаңа көріп жатыр статистика бойынша, енді бір жылдың өзінде 38 әйел адам, ол көз жұмған әйел адамның статистикасы, саны. Одан бөлек үндемей отырған, үйдегі тұрмыс зорлық-зомбылықтан айтпай отырған, я осыған шыдап отырған әйелдердің саны азаймайды, ол бір қатар. Қазіргі мен әйелдерден бөлек бала туралы айтқым келеді. Бала құқықтары жөнінде уәкіл болғасын, әйелден бөлек балалардың да үйде болсын, отбасыда және де мектептің қабырғасында зорлық-зомбылыққа жол болып жатқан жағдайлар көп болып жатыр. Үш айдың ішінде уәкіл болып таңдалғаннан уақыттан бастап көп деген жағдайда отбасыда балалардың зардап шегіп жатқандығын байқап келемін. Ата-аналар өзінің міндеттерін балаға қатысты дұрыс атқармайды. Бала деген өзі 18-ге толмағасын дәрменсіз болып, яғни үлкендерге деген сеніп, солардың айтқанынан шыға алмай отырады. Оларға эмоционалды түрде, моральдық түрде жәбірлену, зорлық, зомбылық көрсетіледі ата-аналар жағынан. Өзіңіз көріп жатсыз, кеше жағдайда болған Тараз қаласында болған зорлау, көршісі зорлап кеткен, одан бөлек кешегі осы жақында ғана әлі ізі суымаған анасы өлтіріп қызын өзі бірге іздеу жариялап, одан бөлек біздегі жағдай болған ер баланы әкесі өлтіріп алып, үш күн іздеп, сондай жағдайлар бізде көп. Өз ата-аналары балдарына деген зорлық көрсетіп, жаңағыдай эмоционалды түрде деген жаңа моралдық баласын деген, қалай айтсам екен, унижать етіп дейді ғой, енді баласын мектепке жібермеу, сабаққа дайындамау, тағы да қалай енді бізде көп ондай жағдайлар болады. Бала мені тыңдамайды дейді, бала мектепке бармайды.
ол, яғни ол тағы да атанаға жүктелет ол, ондай жағдай. Демек, бізде тұрмыстық зорлық зомбылықтан жұбайының жұдырығы жауырына тиген әйелдер ғана емес, балалар да зардап шегіп жатқан алға тартыңыз келіп отыр, иә? Ол жерде балалардың құқығы қаншалықты қорғалған деген сауал туындайды сонда. Балаларға арнайы, қылмыстық кодексте арнайы балаларға бөлінген ешқандай бір бап жоқ. Сондықтан Динара Закиева, мен және жұмыс тобы бар құрылған, бір шама, бір қатар заңдарға 52-ден астам өзгерістер енгізу туралы ұсыныстар беріліп отыр. Қазір қаралып жатыр парламентте. Бірінші сессиядан өткен ол деген қаралып. Енді солар енгізілсе, мен ойымша бізде балаға деген қатысты қылмыстар азаяды деп ойлаймын. Қазіргі таңда енді өршіп тұр ғой балдарға қатысты. Ешкім балдардың құқығы қорғалмайды. Балдардың сұрауы жоқтай. Отбасыдан бөлек, мектепте де жаңа буллинг дейді, социалдық желілерде балдарды кибербуллинг жасайды. Сіз айтып жатқандай, мен сен туралы ақпаратты, я тағы да басқа да бір бопсалау түрлерін YouTube желісіне салам деп, қыз балдарды суицидке дейін итеретін, я ер балдарды да болсын бопсалап, сондай жағдайлар болып жатыр. Көбінесе мектепте буллинг өте орын алып, солмен жұмыстан жатырық мектептерде психологтар болсын, әдейі мамандар, әдістемелік ортада, одан бөлек еріктілер, менің жұмыс тобым барлығымыз бар, балдарға деген буллинг бойынша ол туралы барлық ақпараттар жүргізіп жатыр. Демек, қазір бізде балалардың құқығын қорғауда заң қауқарсыз деп айта аламыз ба? Иә, міндетті түрде. Оған арнайы бір бап жоқ, әдейі балдарға арналған, қылмыстық кодексте ешқандай арнайы бап жоқ. Балаларға қатысты дұрыс тәрбие бермеуге, баланы дұрыс қарамау, асырамау, сонымен қатар баланың дұрыс емдемеуіне қатысты да шара ата-анасына жүктелетіндігі туралы қылмыстық кодексте бар. Баласына қатысты қамқорлық жасамауы жөнінде де қылмыстық кодексте бар. Және әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінде, мысалы 14 жастан 16 жасқа толмаған балалар бір бұзақылық әрекеттер жасаған жағдайда да оның ата-анасына қамқоршылығына жасайтын тиісті жаза көздері қарастырылған. Ол мүлдем заңнамада қарастырылмаған деп айтуға болмайды. Ол заңдарда бар тиісті баптар. Сонымен қатар баланың мектепте жүрген кезде де қандай да бір құқық бұзушылық жасаса, сол құқық бұзушылық жасағандығын хабарламаған мұғалімдер де жауапкершілікке тартылатын туралы бап енгізілген. Сондықтан да арнайы мұғалімдер, оқытушылар оны білгендігі дұрыс. Себебі мектепте төбелесіп қалса, сыныптың ішінде болмаса, қандай да бір балаға қатысты жарақат алып қалса, және оны ешкімге айтпаса, жасырса, онда сол оқытушыға, мұғалімге тиісті жауапкершілік қолданылады. Егер де сайт дұрыс арна бар деп жатсыз, қылмыстық, ол тек ата-анаға және мектептегі жаңағы мектептің қабырғасындағы мектеп әкімшілігіне ғана қатысты. Ал қандай бізде ситуациялар бар? Торговый центрде, мысалы, кетіп бара жатқан баланы теуіп жіберді, басқа елдің азаматы дейді. Одан бөлек автобустардан балдарды түсіріп кетеді, ақшасын төлемейді. Енді әртүрлі жағдай болады, бағада ақшасы бітіп қалады, ұмыт кетеді үйінде. Салқында, қыстың күні, аязда баланы түсіріп кетеді, сондай кезде қандай шара қолданылады? Бұл жерде бірінші мысалы, мынау сауда орталығында баланы теуіп кеткен жағдайын әрине біз естідік, көрдік. Бұл жағдайда жалпы тәртіппен қарастырылып, жалпы тәртіппен. Яғни баланың дәрменсіз күйде болғандығы анықталса, онда ол ауырлататын мән-жай болады. Ол құқық бұзушылық болуы мүмкін, ол орта дәрежедегі зиян келтіруі мүмкін. Болмаса мектептегі баланы суық күнде аялдамада автобустан түсіріп қалдырып кетсе, ол қауіпті жағдайда қалдыру деген сияқты қылмыстық кодекстердің баптарымен сараланады. Жалпылама түрде қаралады, бірақ балаға зиян келтірді, баланың құқығы таптады деген сияқты арнайы бір талаптар қойылмаған, талап норма жоқ деген сияқты қылып айтып отыр біздің спикеріміз. Жақсы, осы тұрғыда Ақгүл Мүбараққызы, өзіңізге сөз кезегін бергім келіп отыр. Бізде дәл қазіргі кезде инспекторлардың жұмысы өте маңызды екенін айта кетуіміз керек, себебі зорлық-зомбылық тақырыбы, бұндай деректер әрбір жерде әртүрлі фактпен тіркеліп жатқандықтан сәйкесінше сіздердің жұмыстарыңызда едәуір ауырлай түседі. Бірақ сіздер инспектор ретінде ең алдымен барып, мән-жайды анықтаудан бастайтын шығарсыздар. Көбіне тұрмыстық зорлық-зомбылық қандай себептен туындап жатады? Қайырлы кеш. Мен жаңағы сіздің сұрағыңызға жауап берейін.
Я мен Ақтөбе облысы полиция департаменті, жергілікті полиция қызмет басқармасы, әйелдер зорлықтан қорғау тобының инспекторымын. Дәл осындай инспекторлар әр ауданда бір-бір единицадан бар. Яғни ол әйелдердің құқығын қорғау жөніндегі жұмыстанатын біздің полиция қызметкерлері. Әрине осы жағдай, отбасылық жағдай тап болған кезде, осында хабарлама түскен кезде жүздейке біздер Антодан бастаймыз, учаскелік полиция инспекторымен бірлесіп, әрмен қарай жұмыстанамыз. Оның ішінде біздер жаңағы отбасына барған кезде себеп салдарын анықтаймыз біріншіден. Не себептен басталды, осы айқай, жанжал. Әрине кешегі жаңа айтып отырған цифрларды көрсетіп тұрсыз, республика бойынша қаншалықты қылмыс болып отырған. Біздер жыл басынан бері 16 қылмыс тіркелді. Оның ішінде тұрмыстық отбасылық жағдайда болған қылмыстар. Оны әйелге қатысты болды қылмыстар. Алтауы ер адамға қатысты. Алайда біздер жаңа отбасымен сөйлесу барысында, оның бұрын жаңа әріптесім айтып өткенге дейін, бірінші шілдеге дейін, өзгеріске дейін, біздер анықтау барысында әйел адам айтады, мен қорқыту үшін, үркіту үшін сіздің формада келгеніңізді көрсетіп, жолдасын немесе азаматтық неге адамын профилактика үшін шақыртып отырмын, арыз негізгі жазуы қарсымын дейді. Ал бірінші шілден бастап біздер арсыз оның анықтау барысында әкімшілік болсын, қылмыстық болсын іс қозғалады осы отбасыға байланысты. Енді оның себеп салдарына байланысты, оның дәрежесіне байланысты. Енді біздер жаңағы әйелдерің құқығын қорғаймыз дегенмен де, оның ішінде тек қана әйел емес, оған балаға да қатысты тұрмыстық зорлық-зомбылық болуы мүмкін, я болмаса үлкен ата-анасына қатысты осындай жағдайлар орын алып жатады. Енді біздер көбісінде жаңағы 16 қылмыстың 90% ішімдік маскүнем кезінде болған қылмыстар. Яғни біздер жаңағы сауалнама жүргізіп, жәбірленушімен сөйлескен кезде, кешегіде анализ жасап қарасақ, енді айдың соңы болғасын, соның ішінде көбісіне әлеуметтік жағдайға байланысты жұмыссыздықпен жаңағы кредит, несиесін төле алмайды, жұмыссыздық, пәтер жалдамалы соған байланысты болып тұр, және маскүнемдік осында ең жоғары болып нені алып тұр. Жағдайда осындай маскүнемдіктің жағдайынан болады, кесірінен болады. Сосын қазіргі кезде лудомания қосылып тұр оған. Осындай жағдайлар әсер етуші факторлар ретінде лудоманияда қосылды. Қосылды, иә. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің экс-министрі Марат Ахметжановтың 2022 жылы берген мәліметіне сәйкес, 2022 жылы 100 мыңнан астам арыз келіп түскен екен. Бірақ осы бір жағдайда полиция инспекторлары тіркелген факторлардың 60%-ына ешқандай шара қолдана алмаған. Себебі арыз тастаушылар өздері арыздарын қайтып, сол жерде қайтадан татуласады екен. Демек бұл... Ол дейтін бірінші шілдеге дейінгі байланысты, өзгеріске дейін байланысты ғой. Бірінші шілдеден баста бізге дейтін заңнамада өзгерістер енді жаңа айтып отырғандай. Одан қалды заң күшіне енген-енген қатайтылып, арызданудың қажеті жоқ деп айтып тұрмын қазір таңда. Біздер анықтау барысында көрші көлем, тума-туысы, я болмаса әлеуметтік желідегі хабарлама бойынша, одан қалды учаскелік полиция инспекторлары бәрі бейне тіркегішпен жүрді, бейне тіркегішке анықталған факты бойынша біздер әрмен қарай жұмыстанамыз. Мені де полиция инспекторларының негізгі жұмысын аса қатты сынағым келмейді, бірақ жеке өзімнің танысымның басында өткен жайтпен бөлісе кетейінші, жұбайымен араздасып қалғаннан кейін оған қол көтерген полиция инспекторын шақырып, ол адам, әйел адам, өзінің ер азаматының үстінен арыз түсірген кезде, кімнен таяқ жеп жатсаңыз да бастысы өзіңіздің күйеуіңіз емес пе? Бізде қазір Қазақстанда бір еркектің басына 7 қыздан келеді, жұрттар сол еркекке де жете алмай жүр деген сияқты ақпаратты айтады. Осындай мәлімдемелер жасайды. Ол жерде енді медиативтік жұмыс деп айтуымызға бола ма, қалай деп айтуымызға болады? Және полиция қызметкерлерінің құзырына осы медиативтік жұмыс кіре ма негізі? Ол қаншалықты орын нәрсе? Татуластырып жіберу, оның арызын қабылдамау, не болмаса іс қозғамау деген сияқты нәрсе. Жоқ, осындай жағдай орын алған кезде, я анонимді түрде де осындай жағдайлар түсіп жатады. Біздерде полиция департаментінде осы жеке құраммен жұмыс істейтін жаңағы бөлім бар. Жаңа ОСБ деп айтамыз, біздер управление собственной безопасности. Соған арыздануға немесе жаңағы бізде Инстаграм парақшасында,
Фейсбукта бар жерде жазылып тұр ғой қазір. Шара қолданбады, мен осылай қайтарып жіберді деген жағдайда жеке полиция департаментіне де жаңағы учаскелік полиция инспекторының үстіне арызданға болады. Менің жаңағы берейін деп тұрған арызымнан тайдырды, немесе маған шара қолданған жоқ, күйеуіме қатысты шара қолданған жоқ деген осындай факторлар бізде тіркелді. Бірақ та айтын, оны әрмен қарай комиссияда өздері жаңағы комиссияда қарайтын отырысты. Ондай жағдайда қалай әрекет ету керек? Бұл жерде полиция қызметкерінің әрекеті қаншалықты дұрыс ақтап алуға бола ма? Негізі қазіргі таңда 102 телефонда біршама хабарлама түседі, бір күнде 20-25 хабарлама түседі отбасылық жанжал деп. Жыл басынан бері 5700 хабарлама түсті, мына 10 айдың қорытындысымен, 11 айдың қорытындысымен 5700 хабарлама тек қана отбасылық жанжал деп түсіп тұр. Осы жанжалдардың көпсінде хабарлама беріп тұрғанда ұрсып қалдық, жаңағы осындай факторлармен тіркеледі ғой бізге 102-ге келген хабарлама. Алайда кейбір не подтверждается, енді анықталмайды осы хабарлама бойынша. Есігін ашқан жоқ, есікте қамалып қалды деген ұсақ түйек жаңағы сондай жағдайлар орын алып жатады. Ал егер де осындай хабарлама түскен жағдайда шешім қабылданбаса, полиция қызметкерлері 111, 150 деген қазір қызу желілер бар. Соған тікелей хабарласуға болады. 24/7 олар жұмыстанады осы бойынша. Әрмен қарай біздерге әр регионға, мысалы Ақтөбе облысынан азаматша хабарластырма, осындай менде келеңсіздік орын алып, маған осындай шара қолданған жоқ, жолдасыма қатысты десе, біздер әрмен қарай өзіміз жұмыстанамыз. Бізге әр регионға өзіне тапсырма беріледі. Полиция қызметкерлері, участковыйлер келіп, бір медиативті жұмыс жасап, кетіп қалды дейік мысалы, татуластырып, кетіп қалды. Ол кісі есіктен шығып кеткеннен кейін, жаңағы күйеуі агрессор ретінде оны ұрып соғып, ары қарай өлтіріп тастады дейік. Бұл жерде кетіп қалған полиция қызметкері жауапкершілік алады ма? Жауапкершілік болады ма? Себебі мысалы бізде Қазақстан қалаларының бірінде, қазір есімде жоқ, Қарағанды ма, Теміртау ма, 49 рет шағымданған әйелді күйеуі өлтіріп тынған. Ол жерде кім жауапкершілік? Кім ол жаңағы агрессорден басқа, жаңағы күйеуінен басқа полиция қызметкерлері бездействие дейді ғой қазақша айтқанда, мен білмеймін қазір қалай айту керек. Әрекетсіздік. Әрекетсіздіктен кім жауап береді? Олар оларды жұмыстан шығара ма? Оларды да бір жауапкершілікке тарта ма? Кім және тарту керек деген сияқты ғой. Қандай жаза қолданылады полиция инспекторына? Көп қой бұндай жағдайлар, көп кездеседі. Ол мен енді Қарағанды туралы айтпен, Ақтөбеде бізде осындай адам өлімімен аяқталған жағдай орын алды. Бірақ та учаскелік полиция инспекторы барған кезде азаматтық некедегі азаматшадан жаңағы күйеуіне, азаматтық некедегі күйеуіне арызданады. Осылай да осылай ұрды, соқты деп 7-8 рет пе хабарлама түсіреді, қазір есімде болмай тұр, жылдың осы басында болды ма деймін шамасы. Сол кезде учаскелік полиция инспекторы әрине ол бойынша хаттамалар толтырады, сотқа апарады, әкімшілік жаза тағайындайды, қамаққа алады бірнеше рет. Алайда жаңағы азаматтық некедегі күйеуі ішімдік ішу барысында жаңағы азаматшаны өлтіреді. Алайда бізде жаңағы соттың шешімімен қорғау нұсқа мінезін ерекше талап қойылады, иә, соттың шешімімен 3 айдан 1 жылға дейінгі аралықта қорғау нұсқамасы алады учаскелік полиция инспекторымен. Сол профилактикалық кезінде болмай, сол профилактиканың уақыты бітеді ғой, енді 3 ай бергенде 3 айда бітіп қалады, 90 күнде бітіп қалады. Мысалы анау қорғау нұсқамасы 1 айда бітіп қалады, соның біткен күні ертесіне барып ол әйелді өлтіреді. Былай қарасаң учаскелік полиция жұмыстанып тұр бұл жерде. Азаматпен де азаматша, азаматтың белгілі бір тұрақты мекені жоқ. Анда тұрады, мында тұрады, жаңа тума туыстарын үйін аралайды, одан қалды азаматтық некедегі әйелі келіп кету жүрген азамат. Бірге басында тұрған, одан кейін ажырасып тынғаннан кейін. Мәселе мынада болып тұр ғой, егер полиция инспекторы жұмыстанбаса, әрекетсіздік танытса, оған да қылмыстық іс қозғалады. Қылмыстық іс қозғалады. Демек өмірден өткен адамның өлімі тек оны өлтірген адамның мойнындағы емес, сонымен қатар әрекет етпеген полиция инспекторының мойнына да жүктеледі. Қаншалықты қоңырау түсті, соншалықты іс әрекеті болды ма, қандай іс шаралар жасалды учаскелік полиция инспекторымен? Егер біз әрекетсіздік орын алып анықталып жатса, дәлелденсе оның барлығы, онда қылмыстық іс қозғайды учаскелік полиция. Бұл бұрындары сондай еді, бірақ қазір тұрмыстық зорлық-зомбылық
егер көрген куәгерлері, көршілері, не болмаса басқа да куәгерлер болса, бірден полиция инспекторларына хабарласа алады, және оларды куәгер ретінде де бірден іс қозғайды. Дұрыс қой. Тұрмыстық зорлық зомбылықта, егер отбасылық тиран болса, бірден іс қозғалады. Оған алдын ала арыздану мүлдем қажет емес. Иә, арыздану қажет емес. Қазір анықтау әдісіне көшкеннен кейін, барғаннан кейін әйел азаматша, мысалы, сол материалдық одан жаңағы зависимо болса, материалдық тұрғыдан ол жұмыс жасамай жолдасы ақша табатын болса, одан қалды отбасын қамтамасыз етіп отырған сол ер азамат болса, ол арыз жазбауға отырса, не болғанда да өзіміз шешеміз деген жағдайда ол көрші көлемнің жаңа тума туыстардың осы желі бойынша, әлеуметтік желі бойынша ол бойынша анықтауға болады. Әрмен қарай жұмыстанады, сосын қылмыстық іс па, ол әкімшілік іс па анықталады. Салдарына себептеріне байланысты. Жақсы түсінікті. Нұржан Мелеханым, алып қосарыңыз. Дегенмен мен былай ойлаймын да, егер де учаскі инспектор жұмыстанады, өзінің жұмысын жасап кетеді, иә, әрекетсіздік жоқ. Бірақ сонда да қайта-қайта бұрынғы жолдасы, иә, бірге тұрып жатқан жолда жаңа қайта келіп әйелін мазасын ала береді. Сон ақыр соңды өлтіртінеді. Сон тоқ етер айта кететінім, әйел қорғаусыз, ешқандай қорғау жоқ әйелде. Учаскі инспектор өз жұмысын жасайды. Заң болса да, болмаса да. Болса да, болмаса да заңды. Заң оны қорғай алмайды. Әйел адам қорғаусыз, яғни оны баласы да қорғаусыз. Баласымен қоса өлтіріп кетіп жатқан жағдайда бар. Ұрып, соғып, зорлық зомбылық жасаған жағдайда бар. Жаңағы айтып тұрған материал тұрғыда әйел күйеуінен зависимость дейді ғой, әйел соған қарап отыр, иә, соның жағдайына. Содан арыз жазбайды әйел адам. Yeah. Сондықтан әйел адам қазіргі таңда қорғаусы деген келтіргім келеді. Қалай қай жағдайын болғанда заң қорғай алмай тұр әйел адамды және оның балдарын. Бізде мына Ақтөбе қаласында дағдарыс орталықтары бар. Екеуі бар, иә. Екеуі. Осы дағдарыс орталығына орналасқан әйелдердің көбісі дәл осы Ақтөбе қаласынан емес, Атыраудан, Ақтаудан, Алматыдан, басқа облыстардан келгендер. Себебін анықтап сұрасақ, ол Алматыдан мен тауып алады дейді. Қорқыныш бар. Атыраудан мені тауып алады, сондықтан мен осы басқа қалаға кетіп қалдым дейді. Оралдан келіп тұрады. Басқа облыстың азаматшалары көп бізде негізінде осы жаққа да келіп тоқтайтын. Өздерін орын ауыстыру мақсатында баласымен бірге қорғану, баласын қорғау мақсатында осы дағдарыс орталығына келіп орналасады. Ал Ақтөбеге келгеннен кейін тұратын жер жоқ, сәйкесінше дағдарыс орталықтарына бару қажет болады. Осы тұрғыда Амангос мырза, сізге сөз бергім келіп отыр. Негізі толқулар біршама рет болып жатыр. Қазір ақпараттық толқулардың заманы деп айтайықшы. Тұрмыстық зорлық зомбылықтың құрбаны болдым деген қыз келіншектер ашық дерек көздеріне жаңағыдай Инстаграм, не болмаса әлеуметтік, кез келген әлеуметтік желілерге жаппай жариялап жатыр. Біздің құқығымыз тапталып жатыр. Заң біздің құқығымызды қорғауы қажет, қажет, қажет деген сияқты. Осы тұрғыда бірнеше толқудан кейін әйелдердің құқығы қорғалуы мүмкін, иә, қазірде қорғалып жатыр, қорғалмайды деп айта алмаймыз. Бірақ ер адамдардың құқығы автоматты түрде түсіп кетпей ма? Сұрағыңыз дұрыс, өте керемет. Енді бұл жерде әрине әкелердің жаңағы статусы дейміз, ол түседі. Дегенмен осы негізгі отбасыдағы шиеленіс, зорлық зомбылық негізі барлық отбасынан бастап тұр ғой. Былай қарап отырсаңыздар, әйел адам зорлық зомбылық көреді, оның дағдарыс орталығына мысалы бара алады. Ал 15 күн тәулікте мысалы қамауға алынған кезде ол кісімен қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр, сол бізде белгісіз да. Оны жұмысқа жаңағыдай салып жатыр ма, немесе бір психолог бар олмен сөйлесіп жатыр ма, қандай мүмкін өзінің дене бойында жаңа бір қандай да бір травма бар шығар, оды оны ешкім мысалға қазіргі таңда білмеймін, зерттеп жатыр ма, зерттеп жатқан жоқ па, бірақ соңғы менің ақпаратым бойынша осы 15 күн немесе 25 күн бойы тәулік бойы жатады, дым істемейді, үйіне қайтып барады и жаңағыдай жағдай қайталанады. Сондықтан да осы зорлық зомбылықтың алдын алу мақсатында осы негізгі бағыттармен жұмыс істеген дұрыс деп ойлаймын негізі. Егер мысалға біздерге есік ашып берсе, біз ол кісі ер кісілер ғой енді, ер кісілермен ерше сөйлесіп, психологтардың мамандар тартып, ары қарай мысалы бір тамырын тауып алсақ, мысалға соны сараптама жүргізе отырып, ары қарай уже зорлық зомбылықтың деңгейі түседі деген ойдамын. Қазіргі кезде тұрмыстық зорлық зомбылықтың бір емес бірнеше түрі бар екен айта кеттік. Оны Арман мырза да тізбектеп саналап өткен еді. Және бір қызығы, әйел азаматтар арызданамын десе мүмкіндік көп, бірақ оған қаншалықты әрекет болып жатқандығын қоғам өздері біледі.
Бұл жерде психологиялық тұрмысы зорлық зомбылық дегенге тоқталайық ерекше. Психологиялық тұрғыда ер азаматым менің көңіліме тиетін сөзді айтты деп, сәйкесінше арызданып жатады. Бұл дегеніміз ер адамның құқығын толықтай таптау болып есептелмей ма? Сонда өзің алған жарыңа, сен ешқандай көңіліне тиетін сөз айтпауың керексің. Сонда қалай тұрады? Екеуін ажырастырып жібереміз бе, сонда қалай болады? Жоқ, бұл жерде басқа қандай әрекет бар? Жоқ, енді шиеленіске байланысты ол бір нәрсе талқылау, бір сұрақты талқылау мақсатында ол эмоцияға беріліп, ары қарай ушып кетуі мүмкін. Оған ешкім кепілдік бере алмайды, иә? Иә, оған ешкім кепілдік бере алмайды. Яғни, егер ерлі-зайыптылар өзара түсіністік болса, шеттен шығып баратқанын біліп тұрса, ер адам болып, немесе әйел адам болып, шамалы тоқтата тұрайық, ашуымызды басып алайық, басқа амалдарын қарап көрейік деп, мысалы, отбасы институтына жалпы психология, психологтар сөйтіп жаңағыдай кеңес береді, сөйтіп жасау керекті деп ойлаймын негізі. Қазір заңға енгізіліп жатқан өзгерістер ер адамдардың іс-әрекетіне тұсау болып отырған жоқ па? Иә, тұрмыстық зорлық-зомбылықты отбасыда тиран болмау керек, мейлінше әке өзінің әке рөлін сомдау керек деп айтып жатамыз. Бірақ өзің алған жарыңа ештеңе айта алмайтын болсаң, оның көңіліне тиіп кетуге қорқатын болсаң, қалай болады бұл? Енді бұл жерде заң қаншалықты қабылдансын, қабылданбасын, айтып отырмын ғой, ең алдымен ерлі-зайыптылардың бір-біріне түсінуі, бір-бірін түсінетін болса, ол зорлық-зомбылық та болмайды. Жаңа зорлық-зомбылықтың төрт әрекеті де болмайды, ештеңе болмайды. Енді отбасыда ыдыс-аяқ сылдырламай жаңа айтады ғой, сылдырлайды, бірақ дегенімен сол сылдырлаудың алдын алу мақсат барысында жай ғана отырып әңгімелесу керек болды. Егер қиын жағдайда тұрсаңыз және оны өзгелерге айта алмасаңыз, көрсететін ишара бар. Өздеріңізді білесіздер, сос деген көмек, иә? Бас бармақты төрт саусақтың астына жіберіп, шұдырықты жұму, бүгу деп айтайықшы. Бұл сос белгісі, көмек сұрау белгі, жай ғана ишара емес. Safe our souls деп аталатын бұл белгі ағылшын тілінен біздің тілімізге аударғанда менің жанымды құтқарыңызшы деп аударылады екен. 2020 жылы канадалық әйелдер енгізген, барлық әлем жұртшылығы мұны мақұлдапты. Дәл осы белгі қаншама әйелді отбасылық тираннан, қанша баланы педофилден құтқарды десеңші. Дәл қазір осы белгіні қала жұртшылығы білем екен. Және өзінің еркінсіз танымайтын адамның жетегіне ерген қызға қаншалықты көмек көрсете алады. Жасөспірімдердің құқығы қаншалықты қорғалып жатыр. Біз шағын ғана эксперимент жүргізіп көрдік. Ендеше дәл қазір сюжетке кезек берейік. 14 жасар жансаяны ертіп, халық қарасы көп жиналатын жерге келдім. Жүр. Кеттік. Жүр. Не ол? Мен қарындасым ғой, сауық қалып қалатын, сауық қарғысы келмейді. Жүр. Кеттік. Жүр, сауық қарғымыз. Жүр, кеттік. Жүр. Иә, қарындасым сауық қарғысы келмейді, сауық қалып бара жатын. Жүр. Ағасымын сауық қарғысы келмейді, бірақ сауық қалып бара жатын. Мен просто мінез сондай. Жүр, кеттік. Кеттік. Жүр. Қай жақта? Жансая? Жүр, кеттік, сауық қарғымыз. Жүр. Жүр, кеттік, жүр. Көмек көрсетуге тырысқан бұл бойжеткеннен айламасты. Көбі бізге тек мойын бұрып қарағанымен көмектесуге тырыспады. Ал мына екі жігіт жанымызға жедел жетті. Не болды? Үш мезет тұрған жоқ па? Жоқ, мен қарындасым ғой. Ағасымын? Қарындасым ғой, мен сауық қалып баратын. Сіз неге келіп тұрсыз? Сен қорсың, күш пен сатырсың, сіз неге келіп тұрсыз маған? Мен көріп тұрмын, қызым қорқып тұрғанын. Қай жерден көріп тұр? Нормально тұр ғой, мен қарындасым ғой. Ағам десіп тұр ғой, ағасымын. Документ берген бар ма? Мен ағасы екенін подтверждать ету үшін документ алып жүремін ба, не қасыма? Енді қалай подтверждать? Жоқ, сіз неге келіп тұрсыз, айтыңызшы. Қызым қорқып тұрғанын көріп тұрмын, көрсін келіп тұрмын. Сіз неге келіп тұрсыз қасына? Мен жолдасы боламын. Жолдасы боламыз, иә? Жолдасы боламын. Мен қарындасым, мен сауыққа қарай алып баратын, ары қарай көшіп отырып тұрмын. Неге қорқып тұр бала? Мен қорқып тұрған жоқ, нормально тұр. Просто сауыққа барғысы келген жоқ, сіні алып шықтым мен. Жоқ.
қайдан ұстап жүр? Ағасы салатын. Ана жақта Ақтөбе телеарнасы әлеуметтік эксперимент түріп жатыр. Машинада қарап қойыңызға болады. Ақтөбе телеарнасы. Жаяу жүргіншілер жолағынан жүгіріп жеткен ару жансаяны арашалап қалды әйтеуір, ал өзгесі мені сұрақтың астына алды. Қалай тебе? Қарындасың мен? Ағаң ба? Қарындасың ғой мен, сауық қалып баратын. Мен телефоным бар ма? Мамаңа звондашы? Сіздер неге келіп тұрсыздар? Қалай неге? Жылап тұрған жоқ, нормален тұр. Мен қарындасым ғой, сауық қалып баратырмын. Танымаймын деп тұр ғой саған. Танимын, қарындасым ғой мен. Қалай дәлелдейсің? Мен қалай дәлелдеймін керек оны? Қалай дәлелдейсің? Қалай дәлелдеймін керек мен? Маған біреу бар ма? Аты кім оның? Аты жансая, мысалы. Аты кім қызың? Жансая. Фамилияң кім? Все, бара бер, жолың бос. Жоқ, бармаймын. Мен қарындасым алып кетемін. Полиция қызметкерімін, бауырым. Да? Мен гайд істеймін өзім. Гайд істейсің? Иә, иә, мен гайд істеймін. Жоқ, онда сіз біліп алуыңыз керек. Давайте данныйды проверить етіңіз. Мамасына звондайық, давайте, позвоните маме. Не істейсіздер мамасын, мен оның ағасымын ғой мысалы. Мен алып бара жатырмын өзім. Тұрған қызды біз олай жібере алмаймыз. Жоқ, звондамай қойыңыз. Салмастырмын, бұл Ақтөбе телеарнасы әлеуметтік эксперимент. Сіз қайдан білдіңіз бұл қызын мысалы көмекке мұқтаж болып тұрған? Күшпен тұрғасын ба? Біз негізі ыңғай шараны көрсетіп жатырмыз. Мынау ұсыныс көмек қажет деген, иә? Өзіңіз де білетін шығарсыз. Жансая, менің әріптесім. Міне, Ақтөбе телеарнасы, Ақтөбе телеарнасы. Біз тексеріп жатырмыз. Әне, сіздерді машинада камера түсіріп тұр, қарап қолға қоюларыңызға болады. Полицияға хабарласам деп қорқытқан бұл жігіт мені жансаяға жақындатпады да. Не жоқсын? Нормально. Не болды? Все, жүр. Қарындасым ғой мен. Қарындасым ғой мен. Сұрамыз ба? Қарындасым мен, иә? Айдам. Сіз қайда алып барасыз? Жоқ, қайда алып барасың мен қарындасымды? Қандай қарындас? Кәдімгідей қарындас, сауап алып баратын. Кімнің фотосын көрсетесің? Мен неге сізге көрсетуім керек? Көрсетпеймін. Не көрсетуім керек мен сізге? О, не дұр, че ты рассказываешь? Сізге не? Жоқ, былай тұрайықшы жолдан. Жоқ, сіз неге келіп тұрсыз оны? Стой, говорю. Ты его знаешь? Не знаю, говорит человек. Қалай білмейді? Ол сауапты. Сол тыңдашы, бірақ ол. Подожди, телефон покажи. Тыңда. Микрофон міне? Нет, фотография совместно покажи. Не көрсетуім керек мен? Не знаешь же, говорю. Не көрсетуім керек мен? Сізге неге ақталуым керек алдында? Сізге неге ақталуым керек? Сол қарындасым ғой мен. Ол сауапқа барғысы келген жоқ, просто сауап қалып баратын мен оны. Мен деп тұр ғой сен. Білет неге білмейді? Стой, наряд шақыр. Білет неге білмейді? Стой, говорю. Стой. Неге шақыру керек? Сіздер не араласып тұр? Біз көріп қалай адам баласы шылап. Қайдан көріпсіз, сіздер басқа жақта келіпсіздер ғой вообще. Қолын ұсып қалып тұрсың. Неге ұсып қалып тұрмын? Нормально алып баратын. Так, все, отбой. Нет, нет, отбой. Эксперимент. Какой эксперимент? Ақтөбе телеарнасы, міне қараңыз. Ақтөбе телеарнасы әлеуметтік эксперимент. Міне сізде машинада түсіріп жатыр. Біз иә. Мен уже наряд вызову. Жоқ, сос көмегіне кім қаншалықты адзивтив танытады екен. Шынымен негізі мен қарындасым. Просто әдейі жетектеп алып бара жатырмын. Халық қарап көмектесем екен деген сияқты. Иә, брат. Точно, брат? Да, конечно. Иди сюда ко мне. Не, почему к вам? Сейчас в магазин. Пусть она маме позвонит. Не, зачем маме? Я же старший брат. Ну, маме позвонит. Нет, чур, чур, кеттік, чур, чур, чур. Кеттік, барам. Не трогайте ребенка. Кеттік. Я хочу узнать, подождите. Узнать что? Я же старший, со мной поговорите. Во-первых, я не знаю, ребенок с вами идет, плачет. Вы тянете ребенка в нахалку. Она младшая сестра моя, в школу не хочет. Капризная такая. Тебя откуда? Мені де әртіс қызды да сұрақтың астына алған гүл сатушы камера түсіріп тұр деп қорқытталды мен. Эксперимент екенін айтып, қызметтік құжатымды көрсетсем де сенбеген соң әртістен сұраңыз дедім. Да у него спросите. Да, это эксперимент. Вы можете выйти на улицу помахать? Как вас зовут? Меня Елена зовут. Ал біз кеткен соң қос сатушы арасында мынадай әңгіме болыпты. Я смотрю, она маякует, ежит, горачит. Все нормально? Что, сіз неге алып бара жатсыз мен қарындасымды? Сіздің не шаруаңыз бар бұл адамда? Жоқ, жоқ, ұрып жатқан жоқ, мен қарындасым ғой, сабаққа барғысы келмейді. Міне сондай капризный, сабаққа алып бара жатқан. Жоқ, енді ұрып не істеп жатсың? Жоқ, ұрып емес, нормально алып бара жатырмын жетектеп. Енді мына қыз келіп жатыр. Айтып тұр ғой, міне сондай капризный деп. Нет. Ағаң ба? Қарындасым мен. Не болды.
Адбой. Ақтөбе телеарнасы әлеуметтік эксперимент түсіріп жатыр. Байқағандарыңыздай, халық бейкүнә қызға көмек көрсетуге дайын. Сіз де қиын жағдайға тап болған адамды көрсеңіз, әрекетсіз қалмаңыз. Ярасында өте қорқынышты эксперимент болды, себебі кейбіреулері мені тіпті ұрып жіберем деп қорққан едім. Бірақ кейбіреулерінен айлам асты, өздеріңіз байқағандарыңыздай. Менің қарындасым сабақ қалып бара жатырмын дегенге сеніп жібере салған адамдардың қатары болды. Осы тұрғыда балалардың психологиясын түсіну туралы сөз қозғайық. Медеухан ханым, сөз кезегі өзіңізде. Қазір біз білеміз, балалардың үйден жиі қашып кету фактілері өте көп кездесіп жатыр. Түптеп келгенде біздің облысымыздың өзінде бір айда, қателеспесем, 2-3 жас жеткіншек мектеп жасындағы оқушылар үйінен өз еркімен қашып кетіп, 2-3 күн деп көшеде тұрып жатқан жағдайлары кездескен еді. Бұларды түптеп келіп себебін сұраған кезде мен өгей әкеммен не болмаса өгей шешеммен тұра алмаймын деп айтып жатады. Бұл балалардың психологиясына қаншалықты әсер етеді? Және өгей әке шешеммен тұра алмау тұрмыстық зорлық-зомбылықтың негізгі фактілеріне жата ма? Өте терең және жанды ауыртатын тақырыптардың бірі. Психолог ретінде экспериментті көріп те менің сезімдерім оянып кетті. Себебі ең бірінші психолог ретінде де, тіпті адам ретінде де баланың сезімін және кішкентай кезден бастап сезінген кезде сезімдерімен сезімдерін түсінген кезде және сол сезімдеріне мән беріп, эмоцияларына мән беріп, оларды жаңағыдай басып тастамай, оларды тыңдай білген кезде, сол кезде зорлық-зомбылықта болмас еді ма деген менде бір ой туындап отыр қазіргі жағдайда. Себебі зорлық-зомбылық болғаннан кейін барып қана біз статистиканы, зорлық-зомбылық болғаннан кейін бастап біз қалай күресеміз, оның алдын алуға қарсы жариялаймыз, оны айтамыз, оны көрсетеміз. Бірақ та атап айтқанда, өгей анамен тұрсын, өгей әкемен тұрсын, тіпті өзінің ата-анасымен тұрсын, ең бірінші психологиялық, эмоциональный интеллект жоғарылату керек тұрғындардың, адамдардың. Эмоциональный интеллект жоғары болған адам ешқашанда қол жұмсамайды. Тіпті вербалды және вербалсыз да деңгей көрсетпейді. Неге? Себебі бұл жағынан да мен жаңа әріптестеріммен, спикерлерімен де келсем. Себебі бала жастан отбасында әлеуметтік орта ең бірінші отбасынан басталады. Отбасындағы ортаның шама шарқын көріп отырған бала, қарым-қатынасын көріп отырған бала. Және сол қарым-қатынастағы татулықтың кішкентай сәл-пәл ақсап, және оған мейірімдік көзін төге алмайды, және ол 18 жасқа дейін ересек қалпында өзін қорғай алмайтын балалармен бала сол жағдайда үйден қашады. Сол жағдайда мені өлтіріп тастауы мүмкін, мені улап тастауы мүмкін. Маған бірінші отбасының бірінші әкеңнің баласысың, сен менің балам емессің деген түрткілер. Мен қазір сенің анаңды, мамаңды сыйламаймын, әжеңе де қол көтеруге бармын деген қорқынышты үрей көп айтқан кезде көп салыстырма түрде клиенттердің, клиент жасөспірімдердің психологы болғандықтан көп балаларда сондай ойлар. Ал өгей ана мен өгей әкенің тұрмыс салдарына келгенде әрине бұл жерге кәдімгі де үлкен психологиялық көмек. Негізгі фактор деп айталамыз, демек тұрмыстық зорлық-зомбылықтың, иә? Негізгі фактор деп айталамыз. Бізде қазір байқасаңыздар, ашықтық деген мүлдем жоқ. Біз медиаторларға баруға ұяламыз, психологтарға баруға ұяламыз, ар санаймыз, ұят санаймыз. Бірақ осы ұят ар дегеннің барлығы түптеп келгенде шиеленіскен тұста өлімге дейін алып баруы әбден мүмкін. Суицид жасау, өз-өзіне қол жұмсау деген сияқты. Бірақ тұрмыстық зорлық-зомбылық көріп өзгеге айта алмай жүрген баланың психологиясы, сыртқы бет бейнесі қандай болады? Біз қоғамда да білуіміз керек қой оны. Әртүрлі болады. Олар адаммен сөйлескенде адамның көзіне қарай алмауы мүмкін, ойын айта алмауы мүмкін. Немесе осындай зорлық-зомбылықты көріп жатқанда қарсы жаңадай тайталасып, неге олай жасап жатыр?
жаңағыдай оңбағандар. Бұлай болмайды ғой. Бірақ ішіндегі жарақат ол көрсетпейді де, сыртындағы басқаларға, мысалы, мейіріммен қарау, басқалардың жүріс-тұрысына мейіріммен қарау. Мысалы, ақ парақты алыңызшы, көзіңізге елестетіңізші, оны мұжырып-мұжырып тастап, лақтырып тастасақ, ол баланың жаны делік. Ол жанындағы әртүрлі әжімдер ретке келмейді. Бірақ оны жазып, психологпен бірлесе отырып, маған көмек керек, қандай да болмасын, менің ішімдегі зорлық, зомбылықтың қайтадан екінші адамға төнбеу үшін мен өзімді жазып алу керекпін. Яғни личная терапия дейміз, жеке терапиядан өту керекпін деген кез келген бала да, кез келген жасөспірім де, кез келген ересек адам да соны қабылдай білу керек. Психологтың кабинетіне келген адам психозбен, неврозбен ауырмайды. Ол бірінші стресстен, күйзелістен пайда болуы мүмкін. Одан кейін барып қана депрессияға кетеді. Қазір балалардың психологиясы бір емес екіге жіктеледі екен, қателеспесем. Альфалар және зумерлер болып, иә? Зумерлер дегеніміз біздің қазіргі балалар. Олар не дәуір білімді, ақылды болғанмен, бірақ психологиясы соншалықты сыңғыш келеді, төзімсіз, нәзік болады дейді. Біз балаларға дұрыс тәрбие беріп жатырмыз деп, бірақ отбасылық тиранға айналып кетіп бара жатқан жоқпыз ба көбіне? Аналары болсын, әкелері болсын, тәрбиемен тирандықты шатастырып жатқан жоқпыз ба? Енді кейбір кезде балалардан сұрайым ғой, менің 4 балам бар. Өзімнің атана болып, немесе ата әже болып, рөлге жаңадан енет. Қыз бен жігіт ретінде сыйластықта жақсы жүреді, достастық болады, е? Одан кейін отбасын құрған кезде оған үлкен бір күш керек. Ол күшті, сол жауапкершілікті алып, және біздің осы екеуміздің арамыздан бала шығу керек екендігін ең міне жас өспірімдеріміз отыр ғой қазір. Сол балаларға айтарым, отбасы құрмастан бұрын, балалы болмастан бұрын, кәдімгідей маманға барып, маманнан кеңес алсаңыздар. Әрине, атана деген ол мораль, адамгершілік тәрбиені береді. Ал психолог маман кеңес бермейді, кешіріңіздер. Оңға солға бұрылу керек деп айтпайды. Психолог маман өзіңіздің шешіміңізді, сенімділікті және өзіңіздің жарақатыңызды жазып, және өзіңізге шешім қабылдауға рұқсат береді. Рахмет. Осы тұрғыда студиямызға келген Айнұр ханым бар. Қош келдіңіз. Блогер екенсіз. Әрі дәл қазір тұрмыстық зорлық-зомбылықтың құрбандарына өзін-өзі қорғану деп айтамыз ба, төбелесу деп айтамыз ба, белгілі бір тактикаларды үйретіп жүрген жайыңыз бар. Қазір сол бойынша танылып кеттіңіз. Ең алдымен анықтап алайық, төбелесу ма, қорғану тактикасы ма? Қорғану тактикасы. Және де ол бұндай курс ашуыңызға не себеп болды? 2019 жылы бірінші курсты бастап аштық. Оған негіз себеп менің өзімнің жеке кішкентай кезімде көрген, көзімнің алдынан өткен жағдайлар, сол тұрмыстық зорлық-зомбылық саласында. Ойланып қарасам, мен ойлағаным негізі бір кішкентай кезімде қалып қойдым ма сондай жағдайлар деп. Қазір адамдардың күй жағдай жақсы. Ондай төбелесетіндей үйде бір-біріне зорлық-зомбылық көрсететіндей жағдайда емеспіз. Жұмыс бастан асып жатыр, күн көріс деген бар. Арақ ішетін, ондай уақыттан өттік деген сияқты ғой. Бірақ қарасам, ондай әйелдер көп екен. Сол 2019 жылдан бері бір 300, мүмкін 300-ден астам әйел біздің курстан өтті. Бірақ ол тек қана зорлық-зомбылықтан өткен әйелдерге ғана емес, ол барлық әйелдерге, барлық қыз-келіншектерге 14 жастан бастап қабылдаймыз. Шынын айту керек, ол жерге көбінесе тұрмысқа шықпаған жас қыздар келеді. Өзін-өзі қорғану үшін, үйрену үшін. Сол алдын ала білу үшін. Бір ред флагтарды білу үшін, себебі біз ол жерде тек қана физикалық түрде өзіңді қалай қорғануды үйретпейміз. Психологиялық жағынан, контроль туралы, психологиялық қысым, экономикалық зорлық-зомбылықтың не екен, оның барлығын түсіндіріп айтамыз теория жағынан. Сол жерде жастардың көп келетіндігі, өзім соған ризамын негіз. Нәтиже бар ма курстан? Оның нәтижесін енді тексеріп жататын біреу енді хабарласып, мен сіздің курсыңызды өтіп едім, бірақ мен күйім ұрды, оған қарамастан өзімді қорғана алмадым деген. Бірақ кері байланыс болатын шығар енді келген жоқ, шын айтайын. Бірақ қыздар келетін 14 жастан бастап жоғары, 14 жастан жоғары келетін қыздардың айтулары бойынша хабарласып тұрады, жазып тұрады.
олар айтат, біздің қазіргі, мысалы, қарым-қатынасымыз, ер балдармен, ер азаматтармен, енді жаңа кездесет, күйге шыққанға дейін. Сол жерлерде көп нәрселерді алдын ала байқап тұруымызға сол курстың көмегі тиді деп қыздар айтат. Сіздің курсыңыздан кейін тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбаны болған ер азаматтардың қатары көбейетін сияқты. Негізі, қыздарға курс барысында айтамыз біздер. Сіздің ең бірінші мақсатыңыз сол жерде конфликт болып жатқан жерден қашып шығу. Ашық конфронтацияға шығып, мен қасымен төбелесем, мен палуан жолақтың немересімін, шөбересімін деп төбелеске алаңға шығып, жаңағы ондай нәрсе емес. Сол бір self-defense бір нәрсе көрсетіп, сол жерден қашып шығып, полицияға хабарлау, адамдардың көмегіне жүгіну, сондай нәрселерді үйретеміз. Сондықтан бір ер адамдарды ұрып соғып жатыр деп, қате жаңағы көз қарас. Бұл жерде біріншіден қорғану тактикасы деп айттыңыз. Қорғану бөлек, төбелесу бөлек негізі. Ең алдымен сол уақиғадан, не болмаса, үйдің өзінен қалай қашып шығуды үйретесіздер. Бірақ қашып шыға алмайтындай деңгейде болса, қорғану қажет болады. Сіздер үйреткен тактика бойынша. Қорғанғаннан кейін де төмпештеп ұрып жатса, онда әйел адам, онда ұру керек болама, ондай тактикаларды үйретесіздер ма? Енді ер азаматтың жағынан ұр, мойнынан теп деген сияқты. Ондай да бар, бар. Әрине бар, себебі орысша айтқанда айтады ғой, или ты, или тебя. Сондай бір жағдайға тап болсаңыз. Если драка неизбежна, бей первым. Да, бей первым. Ондай бар, әрине бар. Қандай тактикаларды үйретесіздер сонда? Сізге көрсетейін ба? Көрсетуіңізге де болады. Жоқ, негізі қыздарға айтамыз, бір курс өткеннен бұның пайдасы тимес. Сондықтан бара алсаңыз, джиу-джитсу бар, күрес бар, дзюдо бар, бокс, кикбоксинг бар. Солардың біреуіне бір айда бір екі рет барып тұруға тырысыңыз. Егер сіз түсініп тұрсаңыз, сіздің өміріңізге бір қауіп төнеді күндердің бір күнінде. Немесе жұбайыңыз сондай бір агрессор деп танысаңыз. Білесіз, что драка неизбежна, мысалы. Сол кезде барып, сондай бір курстарға өтіп, өзіңізді қорғануды, одан бір курс аз болады деген сияқты ол. Бұл жерде енді тағы да бір мынадай мәселе туындайды. Ер азаматтар физикалық тұрғыдан негізі әлде қайда мықтырақ болады. Әрине. Не дегенмен де әйел азаматтардың күші жетпей қалуы мүмкін ғой. Ондай жағдайда не істейді? Айла бар. Қашып шыға алмайтын несі бар? Сөйлесу бар, алдау бар, актерлық шеберлік бар. Барлығын үйретесіздер ме демексіздер? Әрине. Толық курс қанша уақыт сонда? Төрт жаттығу, біреуі психологпен. Қалған үшеуі сол жаңа практикалық жаттығулар. Қазіргі мысалы осы 16 күннің ішінде компания жүріп жатыр ғой, соның ішінде акция болып жатыр. Соны жинап бір мастер-классқа, 2 сағаттық мастер-классқа соны салып, онда көрсетіп жатырмыз. Жаңа мектеп оқушылары бар, оның ішінде вуздардың студенттері бар, түрлі мекемелер бар. Әйелдер қазір көп келіп жатыр, негізі сұраныс көбейді. Курсқа қатысып жатқан көбіне тұрмыс құрмаған қыз келіншектер екен айтып қалдыңыз. Барлығы бар, бірақ көбісі солар. Мүмкін олардың себебін де анықтап көрген шығарсыз. Мектеп жасындағы 14 жастан бастап қабылдайтын болсаңыздар, мектеп жасындағы оқушылар мүмкін сыныптастарынан қандай да бір озбырлығын көрген шығар. Себептермен алдымен танысып аласыздар ма сіздер? Не себепті курсқа келдіңіз? Қандай жағдай болды деген сияқты? Сұрақ қоямыз, қандай жауап бар? Әйелі қыз балдардың, ер балдардың тарапынан харассмент дейді ғой, домогательство, сондай көргендері, сосын ойнап, күліп, тиіскендерін айтады мысалы. Ер балдар, менің ойымша, оны көбінесе өздері біліп жатпайды. Ол зиян келтіріп жатқан, зорлық-зомбылық көрсетіп жатқан, оны біліп жатпайды ер балдар көбісі. Олар ойлайды, ойын. Әзіл ғой деген сияқты. Әзіл деген сияқты, қыздар бірақ көбісіне айтады, сосын жаңағы общественный транспортта болған домогательствалар, лифтке кіргенде, мысалы студент қыздар оқытушылар жағынан, ер адам жағынан сондай бір дұрыс емес, бір көз қарас, бір іс-әрекеттердің болып жатқанын айтады. Көбісі негізі ашылып айтады. Негізі бұл өте жақсы идея сияқты. Негізі Айнұр ханым, мен сізді қолдағым келіп отыр. Себебі тек отбасылық жағдайда емес, қарапайым айдың күннің аманында көшеде де озбырлығын көрсетіп кетіп жататын тирандар, өзге де адамдар болып жатады. Осындай жағдайда егер курстың қандай да бір
пайдасы тиіп, өзін-өзі қорғана алатындай, өзіне төтеп бере алатындай болып жатса, неліктен курсқа бармасқа, неліктен төбелесу тактикасын үйренбеске, бұны нонсенске, абсурдқа шығаруға мүлдем болмайды негізі. Керісінше қажет те сияқты. Мен мына жерде бір айта кететін нәрсе бар. Біз бұны еркеннен жасап жатқан жоқпыз. Біз ер адамдармен төбелескіміз келеді, немесе солардың қатарына тұрғымыз келеді деп. Бұл шарасыздықтан. Амал жоқ басқа. Амал жоқ басқа. Бірақ біздер айта кету керек, превышение самообороны деген бар. Заң бойынша сіз өзіңіз агрессордан, өзіңіз агрессорге ауысып кетуіңіз мүмкін, және сізде жаңағы қылмыстық жауапкершілікке сізді тартады. Сол жерлерінде айтамыз. Өзіңізді қорғаныс барысында біреуге зияныңыз тиіп қалу мүмкін, оны да айтамыз, заңды біліп жүріңіздер деген сияқты. Ол ер азаматты өлтіріп алмас үшін мынадай жерінен ұру керек деген сияқты ма? Ер азамат қай жерінен ұру керек сонда? Негізі ұйықтатып кеткен жақсы ғой. Қалай? Қалғандар ұйықтатып кету керек па? Ектен ұрып ұйықтатып кету керек па? Ұрып ұйықтату енді қиынырақ болады. Себебі бір, мысалы, 1,65 бойы бір сондай кішігірім қыз бала болса, қыз келіншек болса, ол үлкен 1,85 ер азаматты қалай ұйықтатады ұрып. Жете алмайды да ғой. Сондықтан енді бір қылғындырып өлтіру әдісін үйренген жақсы негізі. Сондықтан қыздарға мен қалжың ретінде айтып жатырмын, сіздің курсыңыздан кейін тұрмыстық зорлық зомбылықтың құрбаны болатын ер азаматтар көбейетін шығар деген сияқты. Бірақ дәл қазірдің өзінде бұндай азаматтар бар, жоққа шығара алмаймыз, Арман мырза. Қысқа нұсқа жауап беріңізші, тұрмыстық тиранға қандай жауапкершілік жүктелген? Ең алдымен ескерту беріле ма? Одан кейін қанша тәулікке қамалады? Егер ол әкімшілік саласындағы тәртіп бұзу жасаса, онда 10 тәулікке дейін қамалады. Біз осы жағдайда да заң саласында аражігін анықтауымыз керек. Тұрмыстық зорлық-зомбылық ол қылмыстық саласында болуы мүмкін. Және әкімшілік саласында болуы мүмкін. Қылмыстық саласында мысалы өзінің қамқорлығындағы балаға жыныстық сипаттағы зорлық келтірсе, онда 17 жылдан бастап өмір бойына бас бостандығынан айырылуға шейін. Әкімшілікте ше? Ал әкімшілікте әрине ол жауапкершілік деңгейі, жасаған әрекетінің деңгейінің дәрежесі төмен болуына байланысты 10 тәулікке шейін қамаққа алынуы мүмкін. Рахмет. Айнұр ханым, сізден сұрағым келеді. Бұл курсты ашуыма негізгі түрткі болған бала кездегі қиын жағдайлар деп айтып қалдыңыз. Өзіңіз демек отбасылық әлде тұрмыстық зорлық-зомбылықтың құрбаны болған адамдардың санатына жатасыз ба сонда? Кішкентай кезімде көрдім. Кішкентай кезіңізде. Қандай әрекет болды, айта аласыз ба? Мамамды ұрды. Көз алдымда. Әкеңіз ба? Әкем. Жылдар бойына. Ұзақ. Уағында әкеңіздің анаңызды ұрғанын жасырмай айтып отырсыз. Ол кезде сіздің анаңыз қорғана алған жоқ ешқандай, иә? Мен есімде жоқ, үйге полиция келіп, бір протокол жасағаны, ондай есімде жоқ. Мүмкін арызданбаған да шығар анаңыз. Арызданбаған сияқты, бірақ бір рет әкемді 15 жаңа тәулікке қамадау деймін, сонда бірдеңе есімде. Еміс-еміс есіңізде қалған нәрсе осы болып тұр, иә? Дәл қазір өзіңіз тұрмыс құрғансыз ба? Иә. Тұрмыс құрғансыз. Күйіңізде ондай озбырлық жоқ шығар? Жоқ. Сіздің тарапыңызға. Егер болып жатса... Бізде айтады, мысалы, кішкентай кезінде көрген жаңағы сценарийді, әкешесінен көрген сценарийді қайталаймыз. Қайталау мүмкін дейді, иә. Мен бұл жерде айтар едім, мысалы, жаңада психолог айтып жатыр. Кішкентай кезінен көрген жаңа мейірімсіз, бір махаббат толық алмаған әкешесінен, және ол сылтау ретінде қолдану, менің ойымша, ол үлкен адамның, азаматтың позициясы емес. Иә, өзін өзі ақтап алуы мүмкін. Мен қазір сені ұрып жатырмын, себебі мені кішкентай кезімде әкем мен шешем ұрды. Мен сені ұрам, себебі мен саған көңілім толмайды. Ол сенің ғана проблемаларың, ол проблемаларың. Сен 18-ге толған, кәмелетке толған азамат болсаң, ол сен барда психологқа бар, бесплатный психолог бар, ақысыз қазір, жансыры кабинеттер бар, мысалы. Түрлі көмек бар, интернетте толып жатқан ақысыз психологтар бар. Енді бір нәрсе оқы, бір кітап оқы, білмеймін, Құдайға сыйын, енді бір методтар бар ғой. Ендеше құрметті спикерлер, құрметті қонақтар, бағдарламамызға келіп сүбелі сұхбат бергендеріңіз үшін, әрі көрермендерімізді біршама ақпараттандырғандарыңыз үшін ризашылығымызды білдіреміз. Әрине, отбасылық болсын, тұрмыстық болсын, зорлық-зомбылық болмасын деп тілейміз. Қымбатты телекөрермен, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар, және қаперіңізде болсын, еркектік білекте емес,
жүректе. Амандықта жүздескенше.